Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев бүгін Ақордада Royal Dutch Shell концернінің бас атқарушысы директоры Бен Ван Берденді қабылдады. Кездесуде тараптар қарашығанақ пен қашаған жобаларының әрі қарайғы даму жобаларын жүйелі жүзеге асыру барысына тоқталды. Сондай-ақ мұнай-газ саласындағы ынтымақтастық перспективалары да әңгімеге арқау болды. Мұнан бөлек елбасы Royal Dutch Shell компаниясына Экспо 2017 көрмесіне белсене атсалысқаны үшін ізгі ілтипат білдірді. Бен Ван Берден өз кезегінде Нұрсұлтан Назарбаевты күллі әлем көз тіккен шараны ойдағыдай өткізуімен құттықтап, бүгінгі кездесуге мүмкіндік берген үшін алғыс айтты. Сөз соңында Нұрсұлтан Назарбаев дер кезінде қолға алынған жобалар бүгінде шығындарын толықтай жауып, таза пайда тауып тұрғанда тілге тиек етті. Мы с вами встречались недавно на Экспо последний раз, обсуждали вопросы. Я думаю, вы с коллегами уже поработали. Поэтому я сначала хотел бы выслушать ваши переговоры. У нас речь идет о развитии Карачаганака, дружественной договоренности. Я говорю, дружественные, нам надо решать без больших споров эти вопросы. Вторая очередь развития Карачаганака и другие. Құрметті президент Мырза, Елордада өткен Экспо шарасына деген қолдауымызды елеп ескергеніңізге алғысым шексіз. Өз басым көрмедегі ең көрнекті павильон, Нұрәлем сферасымен етене таныстым. Шарадан алған әсерімді айтып жеткізу мүмкін емес. Очень хороший проект оказался. These are very good projects. Эффективный, очень важный. Концерн басшысы 18-ші қараша күні аталған кен орындарына қатысты өнімді бөлу туралы келісімге қол қойылғанына 20 жыл толатынын атап өтті. Бұл ретте жұмыстың жемісті жүзеге асуына Қазақстан президентінің қолдауы тікелей әсер етті, дейді ол. Президентпен өте нәтижелі әрі мазмұнды кездесу өтті. Біз Қашаған мен Қарашығанақ жобасына ерекше басымдық бердік. Қазақстан президенті жалпы республика үшін маңызды бұл жобаға қашанда қолғабыс етіп келеді. Осы орайда инвестор ретінде екі жобаның да ел экономикасына оң әсер етіп отырғанына қуаныштымыз. Ұзақ мерзімді бұл жобалардың болашағы жарқын. Біз әрі қарайда Қазақстанмен етене араласып, энергетика саласына басымдық беруге мүдделіміз.